Қазақстан Республикасының спорт күні қарсаңында мәдениет, спорт, туризм және ақпарат қызметкерлерінің салалық кәсіподағы филиалының өкілдері өңір спортшыларына құрмет көрсетті. Марапаттау рәсімі Қадыр Мырзали атындағы мәдениет және өнер орталығында өткізілді. Спорт десе делебесі қозатын жұртшылық үшін қазір ең қызықты кезең. Барлығының құлағы Токиодағы олимпиадаға түрулі. Салтанатты шараға жиылғандар да осы тақырыпты қызу талқылады. Өткен жылы өңірдегі ғана емес, жалпы әлемдегі спортшылар үшін сынақты сәт болған анық. Белсенді жаттығып, емін-еркін жарыстарға қатысуға мүмкіндік болмады. Қазір спортшылардың көпшілігі қалыпты өмірге қайта оралу үшін жаппай екпе алуға кірісуде. Болашақта қалыпты қарқынмен жұмыс істеуге үмітті. Спорт саласының майталмандарын кәсіби мерекемен облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов құттықтады. Алдымызда тұрған мақсат осы басымызға келген індеттен құтылу. Оның бір ең басты жолы осы спорт, денсаулық, салауатты өмір салты. Сондықтан да әрқайсымыз өзіміздің денімізге, денсаулығымызға қарап жүрсек, күнделікті жүйелі спортпен айналыссақ, әрине бұл індетте бастан өтеді. Екінші жолы әрине ол бірінші вакцинация. Сондықтан да біздің спортшылар қауымын үлгі болып, басқаларға осы вакцина қабылдауға шақырамыз. Біздің облысымыздың спортшыларының өзіндік үлкен тарихи дәстүрі бар, өзіміздің ерекше спорт түрлері дамуда, солардың дәстүрі жалғасып, жаңа қырларды, жаңа шыңдарды бағындыра берейік. Осы бағытта баршаңыздың жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Саланың бірқатар қызметкеріне еңбек даңқы төсбелгісі табысталды. Енді біразы мәдениет және спорт министрлігінің салалық кәсіподақтың атынан құрмет грамотасы мен алғыс хаттар иеленді. Құттықтаушылар байрақты бәсекелерде өңірдің аты асқақтауына сала ардагерлері мен жаттықтырушылардың қосқан үлесі зор екендігін атап өтті. Алдағы уақытта осы жасап жатқан барлық еңбегіміз, теккен түрлеріміз ақталып, біздің спортшыларымыз Батыс Қазақстан өңірінің спортшылары Қазақстанның спортшылары әлемдік додаларда, байрақты додаларда біздің туымызды желбіретіп, әнұранымызды асқақтатып ойната берсін деген тілек. Барлығыңызға амандық, саулық тілеймін. Кәсіби мереке қарсаңында еңбегі еленгендердің бірі қысқы спорт түрлерінен облыстық балалар жасөспірімдер спорт мектебінің басшысы Тұрарбек Алтынбекұлы. Ол бала кезден күреспен айналысып келеді. Мамандықты да осы саладан таңдапты. Жалпы спорт саласында жүргеніне 16 жыл. Бүгінде 5 спорт түрі бойынша шәкірт тәрбиелейтін білім ордасына жетекшілік етіп жүр. Аталған мектеп тәрбиеленушілерінің жеткен жетістіктері де жетерлік. Спорт саласының жаңағы қызу өзінің өмір тірлігі, өзінің тәжірибесі мол сала екенін, әр түрлі жан жақты, тек қана спорт емес, жан жақты сала ретінде қабылдап, осындай нәтижеге жетіп отырғанын есептеймін. Осындай алдағы келе жатқан спорт күні мерекесінде бізді елеп, осылай құттықтап жатқанына, әр түрлі мына кәсіподақ саласынан құттықтап жатқандарына көп-көп алғысымды білдіремін. Келе жатқан спорт күні құтты болсын. Кез келген бапкердің ең басты міндеті салауатты өмір салтын ұстанатын ұрпақты тәрбиелеу және жоғары санатты кәсіби білікті спортшыларды баулу. Бұл ретте салтанатты шарада марапат иеленген әр тәлімгер маңызды миссиясын абыроймен орындады деп ауыз толтырып айтуға болады. Аяужан Кереева, Рустем Ишанов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.